алған мүрде, бауырым өліме, тіріме. Телефонын звондаймыз, телефонын алат, бірақ сөйлемейді. WhatsApp-тан жазамыз, оқиды, жауап қайтармайды. Сол октябрьдің ортасына дейін жалғасты, содан телефоны өшті. Баламды сағындым ғой, күттім, күттім келеді деп келмеді ғой. Қандай жағдайда болса да, звондап, бір звондап сөйлесіп тұрамын. Атам қайда, мама деп менен сұрайды. Қасқыр аспанға қарап ұлып тұрған қасқыр белгісі болған кеудесінде. Інісінің сотты болғанда салғызып келген татуировкасының мұнша маңызды боларын Айзат бұрын білмеген. Үстіңе денеңе неге салғыздың сурет деп ұрыстым да? Айзат, вдруг бір күні мен жоғалып кетсем, сендер мен қайдан табасыңдар? Суреттен іздеп тауып аласыңдар сендер мен деп. Бұндай сурет көп адамдарда болмайды деп үшін. Үш жыл бұрын өлі табылған інімнің мүрдесі жоқ. Жетісу облысының тұрғыны Берік Егінбаевтың айтуынша, осыдан үш жыл бұрын туған інісі ізім ғайым жоғалған. Ал арада екі жыл өткеннен соң полицейлер жандостың қайтыс болғанын хабарлапты. Алайда бауырымызды арулап жерлейік десек, мүрдесі жоқ дейді Егінбаевтар отбасы. Жақындары жан ұшыра іздеген жас жігіттің өліміне не себеп? Үш жыл бұрын жоғалған жандосты кім қайда жерледі? Көреміз. Мына үй біздің қара шаңырағымыз, бауырымыз екеміз осы үйді бұзып, жаңадан орнына саламыз дегенбіз. Фундаментін құйып, мына кірпіш алып, осының бәрін дайындап қойған едік. Сол жұмыс жасап, ақша табамын осыған. Соның бір жағынан шығамын деп кеткен еді бауырым. Жандос Егінбаев 2021 жылдың 26 қыркүйегінде дәл осы үйден шығып кеткен. Марқұм қайда бет алғанын айтпаса да, аратура телефонмен хабарласып, ағасына амандығын айтып тұрған көрінеді. Алайда бауырлардың арасын жалғаған желі байланысы 2021 жылдың қазан айында бір жола үзілген. Хабарласқан телефонмен сөйлесіп тұрдық. Я, жұмыс істеп жүрмін, мен ойламандар, бәрі жақсы, жақында барам үйге сөйтіп жүрген. Кейіннен телефонына звондаймыз, телефонын алады, бірақ сөйлемейді. Тыңдап тұрады, өшіріп тастайды. WhatsApp-тан жазамыз, оқиды, жауап қайтармайды. Сол октябрьдің ортасына дейін жалғасты, содан телефоны өшті. Телефонның арғы жағындағы үнсіздік Беріктің зәре құтын алып, ол бірден Ескелді ауданының полиция бөлімшесіне барыпты. Бірақ ондағылардың арызымды қабылдаған, қабылдамағанын анық білмеймін дейді. Ескелді ауданының полиция бөліміне желтоқсанның ортасында жазылды. Бас жағында жазылды. Бас жағында жазылды. Ал ноябрьде ме екен, декабрь сол нұтқа отырмын. Ініңіз өлі табылмай тұрып. Өлі табылмай тұрып жасамыз. Берік бауырын сарыла күткенімен інісі үйіне сол күйі оралмаған. Ең өкініштісі, жуырда Талдықорған қаласы полиция басқармасының қызметкері 45 жасар жандостың өзен бойынан өлі табылғанын жеткізіпті. Бірақ бұл хабар марқұмның жақындарына тым кеш жеткен. Себебі мәйіттің табылғанына биыл 3-ші жылдың жүзі болған. Сол жылы еркіннің жанында Қарасудан табылды деп айтты. Осы биыл ғана естіп отырмыз ғой енді оны. 21-ші табылды деп. Соның өзім ойлаймын, өзім жорамалды. Жаны қиналып өлгеннен кейін мен таубасы бауырым. Мен осындай жерде жатырмын. Хотя бы осы сүйегімді таубасы деп жатырмын бауырым. Суыт хабарды естіп, есеңгіреп қалған еңгезердей азамат інімді қара жерге де тапсыра алмай жүрмін дейді. Себебі мәйітті жерлеуге тиіс жауаптылар марқұмды 167 нөмірмен жер қойынына тапсырғанбыз деген. Алайда айдаладағы бейітте мұндай нөмірлі орын жоқ. Берген жері осы, міне 167 шығып нөмір берген. 165, 166, 167 жоқ, 167 деп берген 231 мың. 167 жоқ бұл жерде. Бүкіл жерді аралап қарап шықтық. Осыған дейін нөмір шыққан жоқ. Бір уақытта бір немен жазылған нөмірді көріп тұрсыздар, онан жазылғандарын. Мұның мал сияқты көмген, қалай осылай. Осының айналасын бәрін қарадық, осының нөмірді ұштыма ұшып кеткен шығар мүмкін, жел бірдеңемен деп таппадық. Бүкіл жерді қарадық, осы сай саланың анау жаққа дейін қарадық, мына жаққа дейін қарадық. Ол бізге берген нөмірлері жоқ. Ол кіргенде сол сөйлеспейді, сөз естіледі, өзі теріс қарап сөйлейді, түрін көрсетпейді. Сөйтсем сол баяғыда өліп қалған екен ғой, мен ертең келеді, бір сүгіні келеді деп. Қайғыдан қан жұтқан бұл әйел марқұмның анасы.
Кейуана баласы жоғалғалы бері оны жиі түсінде көріпті. Сондықтан болса керек, қаралы хабар жеткенше олын өлді деуге қимаған. Баламды сағындым ғой. Күттім-күттім келеттеп келмеді ғой. Кеп содан арғым. Ең сол баламның ең құрса сүйеуі табылса, сонар олап қойсақ, басына тас орнаттық деп. Баласын жер қойнауына тапсырып, басына бейіт орнатуды марқұмның әкесі де армандайды. Болатхан ақсақал жандостың жаназасын оқитын күнді әлі күтіп жүр. О баланың басына жаназасында оқытқаны жоқ. Ол арам боп жатыр. Сол баламның сүйегін тауып беріп қойған жерін, сол басына қорған орнатсақ дегенбіз. Жандосты енді тек суреттерден көріп, сағыныштарын басатын қос қызының да жүрегі езілердей халде жүр. Әкеміз тірі деп өз өздерін талайға дейін жұбатып келген олар, енді асқар тауымызды ардақтап ақтық сапарына шығарып салсақ дейді. Басында жоғал кетті деген кезде біз солай ойлағанбыз. Екі-үш айда жұмыс істеп қайт келеді ғой деп. Олай өсітетін. Бірақ олай жұмыс істеп, олайынан кетсе де, хотя бы маған или сіңіріме звондайтын. Екеміз номерімізді жатқа білетін. Қандай жағдайда болса да звондап сөйлесіп тұратын. Бұл жол ондай болған жоқ. Марқұмның қос қызы бүгінде ана атанған. Тірі болса, ата атанатын жандосты қазір немерелерді іздейтін көрінеді. Атам қайда, мама деп менен сұрайды. Суреттерін ашып көрсетеді. Мен атам бар еді, мама қайда, кеме кетті ғой маған деп. Сонымен Жандос Егінбаев жайлы не белгілі, тілшілеріміз марқұм жайлы дерек жинаған болатын. Экранға терсілайық. Аты жөні Егінбаев Жандос Болатханұлы, 1979 жылғы. Туған жері Алматы облысы Ақсу ауданы Көкшентал ауылдық округі. Отбасылық жағдайы ажырасқан, екі қызы бар. Бұрын сотталған. Жандос Егінбаевтың келмеске кеткені белгілі. Себебі 45 жастағы ер азаматтың кеуде тұсында айға қарап олған қасқырын суреті болған. Марқұмның жақындары мәйітханадағы адамның денесінен дәл сол татуировканы байқапты. Бұл жайлы толығырақ Айзат Егінбаева айтып берді. Бауырынан айырылғанына сенбеген тағы бір жан марқұмның қарындасы Айзат Егінбаева. Алайда мәйітті тану үшін Талдықорғанға барғанда сенбеске амалы қалмапты. Себебі полиция қызметкерінің қолында өзен бойынан табылған өлі дененің Жандос Егінбаев екендігін дәлелдейтін бұл тартпас айғақ болған. Бізге көрсетен көмілгенде точно сол ма, ол емес па көрейік деп ол айтты. Түстен кейін мен қазір қағаздарым бәрін компьютерден шығарып алып кеп сіздерге көрсетем, түстен кейін осындай осындай деп біз адресті айттық, алып кеп бәрімізге көрсетті. Біз таныдық Жандос екенін. Суретпен. Бәрі жаңағы татуировкасы, мына жерінде аузында тісі жоқ болған, сол тісі, в общем, дене бітімі бәрі Жандосқа келіп тұр. Қасқыр аспанға қарап ұлып тұрған қасқыр белгісі болған кеудесінде. Бұл алдында өзі сондай жаңағы салғызған суреті болған кеудесінде. Інісінің сотты болғанда салғызып келген татуировкасының мұнша маңызды боларын Айзат бұрын білмеген. Бірақ марқұмның өзі бір денені сезгендей әпкесіне әңгіме арасында былай деп қалған көрінеді. Үстіңе денеңе неге салғыздың сурет деп ұрыстым да. Енді мен ұрысқанда ешқандай арам оймен солай айттым енді ұрысып. Сөйтіп едім, Айзат, вдруг бір күні мен жоғалып кетсем, сендер мен қайдан табасыңдар? Ол енді неше жыл бұрын болған әңгіме ғой. Қайдан табасыңдар? Осы суреттен іздеп тауып аласыңдар сендер мен деп. Осы мен тауып аласыңдар, сендер мен қайдан табасыңдар? Бұндай сурет көп адамдарда болмайды деп еще. Үш жыл бұрын көз жұмған марқұмның денесі табыла ма? Құзырлы орган қызметкерлері қаралы хабарды Егінбаевтар әулетіне неге кеш жеткізді? Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Бауырымыздың мәйітін таба алмай жүрміз.
Бұл Жетісу облысы Ақын Сара ауылының тұрғыны Берік Егінбаевтың жанайқайы. Жалғыз інісінің жоғалғанына 3 жылға жуықтаса да, ол бүгінгі дейін жандостың өлі не тірі екенінен бейхабар болып келген. Анықтағанымыздай 45 жастағы азаматтың денесі әлдеқашан, яғни 2021 жылы өзен бойынан табылыпты. Алайда құқық қорғаушылар қаралы хабарды марқұмның жақындарына жеткізуге асықпаған көрінеді. Сорақсыз сол жұмбақ жағдайда жан тапсырған жандостың енді мәйітте жоқ. Өзен бойынан табылған мәйіттің жандос Егінбаевқа тиесілі екені анық па? Құзырлы орган қызметкерлері марқұмның жақындарына суыт хабарды неге кеш жеткізді? Көреміз. 2024 жыл ақпараттық іздеу жүйесінде табылған мәйіттің денесіндегі жыртқыш аң бейнеленген татуировкасы мен Егінбаевтың денесіндегі татуировкасына ұқсастығы анықталды. Құзырлы орган қызметкерлері белгісіз мәйіттің жандос Егінбаев екендігін дәл осылай анықтадық дейді. Жандостың жүрек тұсындағы жануар бейнесінің жасырын мағынасы бар мекен деп біраз іздендік. Бақсақ бірнеше мағынасы бар екен. Тәндегі қасқыр бейнесі батылдық, күш, қайсарлықтың символы. Ал түрмеде болғандар арасында бұл мүлде басқаша мағынаға ие көрінеді. Істі болғандар айға қарап ұлыған қасқыр бейнесін салғызу арқылы жан дүниесіндегі жалғыздықты, тұйықтықты, ортақ ережелерге бағынбауды білдіргісі келеді. Сатқындық жасағандарды өмірінен сызып тастағандарын да осылай көрсетеді. Айға қарап ұлыған қасқыр бейнесі басқа сотталушыларға арналған белгі де болуы мүмкін. Бұл арқылы істі болған адам өзінің жалғыз екенін, оған көмек те, дос та керек емес екенін білдіре алады. Бұл татуировка иелері бостандыққа шыққан соң сен маған тиіспесең, мен де саған тиіспеймін деген ұстанымда өмір сүреді. Сонымен қатар бұл сурет құқық қорғау органдарына деген жақтырмау, жек көру секілді теріс көзқарасты білдіруі де мүмкін. Жандостың жалғыздықтан жаны күйзелді ме, жоқ жақындарынан көрген сатқындықты кешіре алмады ма? Әлде құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне ренжіді ме? Айға қарап ұлыған қасқыр бейнесінің мағынасы енді марқұмның өзіне ғана аян. Ал біз нақты фактілерге көшейік. Көреміз сүру тобы жандос Егінбаев өлі табылған Жетісу облысы Еркін ауылына барған еді. Бұл Егінбаевтың денесі табылған Еркін ауылындағы Қарасу өзені. Жандостың жақындары тереңдігі адам бойынан аспайтын мына суға бауырларының батып өлгеніне сенбейді. Көріп тұрғандарыңыздай өзен ағысы да қатты емес. Полицияның дерегінше 35-45 жас аралығындағы ер адамның мәйіті осы өзеннің бойынан 2021 жылы 21 желтоқсанда табылған. Ал оның қақаған қыста не себепті су жағалап жүргені беймәлім. Белгілісі сол, марқұмның ағзасынан ащы су мен есірткінің қалдықтары табылмапты. Мұны Айзат Егінбаева қорғаушылардан сұрап білдім дейді. Еще сұрадық біз, ішінен қандай экспертизасы, енді результаты қандай болды жаңа, алкоголь шықты ма, наркотик шықты ма, енді 5 күнде енді оның бәрі кетіп қала ма, қалай деп эксперттен жаңа специально шақырып сұрадық қой. Сөйтсек, ешқандай жаңағы не табылған жоқ, алкоголь шыққан жоқ, наркотик шыққан жоқ. Белгісіз өлген, басынан мүмкін, басынан удар алғаны мүмкін, өйткені басын невозможно дейді да, жаңа балық нет тыстаған, балдыр болып кеткен бірденке, ішін ашқан бәрі балдыр болып кеткен, кіріп кеткен аузына деп сөйтті. А бұлай басқа ешқандай аяқ қолының бәрі сау. Осыдан соң беймәлім өлімнің анық қанығын білмекке Жетісу облысының полиция департаментіне жол тарттық. Олар істің ілгеріде болғанын алға тартып, камераға қарап, мәлімдеме жасаудан бас тартты. Артынша сұрауымызға жазбаша жауап жолдады. 2021 жыл 21 желтоқсан Талдықорған қаласының полиция басқармасы мен Талдықорған қаласы Еркін ауылының Қарасу өзенінде белгісіз ер адамның мәйіті табылғаны дерегімен 001 бабымен адам өлімі қылмыстық іс тіркелді. Сот медициналық сараптама қорытындысы негізінде белгісіз ер адам 5 күн бұрын өлгені анықталған. Сонымен қатар мәйіттің ішкі ағзалары, терілерінің айқын шірік өзгерістеріне байланысты өлім себебін анықтау мүмкін болмады. Зерттеу кезінде мәйіт денесінде көгеру, жаралар түріндегі және сүйектері сынған дене жарақаттары анықталған жоқ. 2023 жыл 21 ақпан қылмыстық іс Қазақстан Республикасының Қылмыстық процестік кодексінің 35-ші бабымен, 1-ші бөлімі, 2-ші тармағымен, яғни қылмыс құрамының болмауына байланысты өндірістен тоқтатылды.
Анықталғандай Жандос Егінбаев бұрын істі болған. Тәніндегі татуировкасында сол кезде салғызған. Танылмаған мәйіттің Жандос екендігі дәл осы сәйкестік арқылы анықталып отыр. 2024 жыл ақпараттық іздеу жүйесінде табылған мәйіттің денесіндегі жыртқыш аң бейнеленген татуировкасы мен Егінбаевтың денесіндегі татуировкасына ұқсастығы анықталды. Біз бұл сәйкестендіру жұмыстары не себепті мәйіт табылған бойда жүргізілмегенін сұрап көрдік. Өкінішке қарай, құзырлы орган қызметкерлері бұл сауалымызды жауапсыз қалдырды. Үш жыл бұрын өзен бойынан өлі табылған марқұмның жеке деректері неге кеш анықталды? Тергеушінің салғырттық танытуы мүмкін бе? Заңгер пікіріне назар аударайық. Тергеу тобы соның жеке басын анықтау үшін барлық жан-жақты комплексті тексеру жұмыстарын атқару керек. Оның ішінде өндірісінде болған тергеуші өздерінің жаңағы тергеудің базалары болады. Арнайы жаңағы Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы жанындағы құқықтық статистика және арнайы есепке алу деген база бар. СИАПСО деп айтады. Сол базадан тексеру керек. Заңгер Жандос Палманов сотталған азаматтардың арнайы есепте тұратынын алға тартады. Тіпті олардың ерекше белгілері мен жеке басына қатысты конфиденциалды ақпараттар да сол тізімде сақтаулы. Арнайы белгілер деген особый отметки дейді орысша. Қандай белгілер бар? Шрамдары бар ма? Бетінде шрам бар ма? Денесінде шрам бар ма? Күйген жерлер бар ма? Сосын татуировкалар бар ма? Жаңа татуировкалар нені мағынаны білдіреді? Яғни бұрын қандай статьямен сотты болған деген секілді соған тәріздес ұқсас белгілердің бәрін жаңағы түрмеде өзі арнайы есепке алу бөлімінде белгіге есепке алынады олар. Әдетте белгісіз мәйіттің жеке басын анықтау үшін саусақ іздерін пайдаланады. Сондай ақ істі болған адамның саусақ іздері құқық қорғаушылардың иелігіндегі құжатта міндетті түрде болады. Және одан бөлек мына саусақ іздерінен алған жаңағы нелері отпечатки пальцев деп айтамыз орысша. Солар бойынша егер ол адам істі болған болса бұрын соттылығы бар болса, ол уақытша ұстау изоляторына қамалғанға дейін одан отпечатки пальцев по-любому алынған одан. Көрдіңіз ба? Сол мен іздестірген кезде ол базадан шығу керек, ол міндетті түрде шығады ол. Бірден сол саусақ іздері бойынша іздеу керек еді. Отпечатки пальцев 5 күн суда жатып қалған мәйітті. 5 күн бұрын қайтыс болған дейді. Отпечатки пальцев өшіп кете ма, не болады 5 күн? Жоқ, өшпейді ол. Отпечатки пальцев алған кезде саусақ іздерін алған. Бір ғана саусағынан алып қоймайды ғой. Оның барлық саусақтарынан алған. Бас бармақ, жаңағы екінші бармақ, ортаншы бармақ деген сияқты бәрінен алады. Оның бәрі шығу керек базадан. Ол жаңағы тергеу тобының жіберіп отқан мен салғырттығы деп өзім санаймын. Істі болған адамның жеке басын анықтайтын құпия ақпарат саусақ іздері әркез құқық қорғаушылардың базасында болатыны анық. Алайда Жандос Егінбаевқа келгенде мұның бәрі ұмыт болған сияқты. Жақындарынан айырылғанын жақында ғана білген Егінбаевтар бауырларының мәйітін табала ма? Зерттеу жұмыстарын жалғастырайық. 3 май күні 2024 жылы біз моргке бардық. Бауырымыздың қай жерге жерленгенін білейік деп. Сол кезде бізге моргтен регистратурадағы әйел бізге осы қағаздарды берді, номерін. 2021 жылдың 21 декабрь күні известный трупты алып келгенін. Ол трупты бұл кісілер 2022 жылдың марттың 23 күні жерлеуге алып кеткенін тендер ұтып алған адамның солай айтты. Морг номер 10А деп тұр. Захоронение 25.03.2022 жыл деп тұр. Сонан кейін бұл труптарды кім апарып жерлегенін, тендерді кім ұтып алып жерлегенін айтты. Осы номерін берді, осы Сая деген келіншек па, қыз ба енді сол кісінікін. Сосын сол кісіге звондап сұрадық, қай жерде екенін. Үштөбе жақта осылай Еңбек деген ауылдың ар жағында братский могила бар. Православный неге зиратқа барып жерленді, осылай деп айтты. 167 номер деді.
бірақ барған кезде біз сол 167-ші номерді таптық. Белгілі болғандай танылмаған, талап етілмеген мәйіттер алдымен мәйітханаға келіп түседі. Одан соң жергілікті тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі тендер ойнатып, оны ұтып алған кәсіпкер жерлеу жұмыстарын жүргізеді. Мәселенің мән-жайын білу үшін біз Талдықорған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне бардық. 2022 жылы туысыздарды жерлеу бойынша сіздер тендер ойнаттыңыздар. Дұрыс қой? Иә, 2022 жылы тендер ойнаттық. Жетісу берен деген мердігер мекемемен келісім шарт жасаған болатынбыз. 22 жылы біз 25 августтан бастап договор отырдық. 22 мартқа дейін ешкім ұтпаған. Өйткені конкурс рәсімдері жүріп жатты. Қызығы, аталмыш тендер тек жыл аяғына қарай, тамыз айында ғана өткізілген болып шықты. Ал 2022 жылдың 25 наурызына дейін мәйіттерді Пятый регион ТДК жауапкершілігі шектеулі серіктестік жерлеп келген. Бірақ номер жазылған тақтайшалардың сақталуына біз жауап бере алмаймыз дейді олар. Табличканы ол жерде әртүрлі мәселе болуы мүмкін. Түнде мал да кіруі мүмкін, ұрылар да кіруі мүмкін. Оны қазіргі уақытта анықтала алмаймыз, кім табличканы алып кеткенін. Гарантиямен, гарантиясын тұру керек договор бойынша қанша. Пример, ол уже қанша уақыт өтті, 2022-ден 3 жыл өтіп кетті. Дұрыс па? Осылай деп құжаттарын ақтара бастаған бас маманның әрекеті бізге тіпті түсініксіз болды. Себебі 2022 жылы аталмыш мердігер мекеме мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлім арасында ешқандай келісім шарттың сәйкесінше кепілдіктің де болмағаны белгіледі. Содан соң жетісулық ақ жағалылар талап етілмеген мәйіттерді жерлеу тәртібіне 2022 жылдан бастап біраз өзгеріс енгенін атап өтті. Оған дейін олар мәйіттерді ақ матаға орап жерлесе, бүгінде тақтайдан жасалған табытпен жер қойынына тапсыратын көрінеді. Оның алдында біз басқаша жерледік. 2021 жылы. 2022 жылдан бастап мәйіттерді гробқа салып, әр мәйітті бөлек-бөлек жерледік. 2025 тамызына дейін олай болған жоқ. Братская могилада жерленді бәрі. Я траншеямен и табличкамен сол жерледік. Гробқа жерлеген жоқпыз. А қазір гробқа жерлейміз. Гробтың сыртына номер, морттан берген номерді бәрін сол жерге жазып, и сыртына отдельно табличка қойдық. Анықтағанымыздай марқұм Жандос Егінбаевтың денесі мәйітханаға 2021 жылдың 90 айында келіп түскен. Ал жерленген уақыты 2022 жылдың 25 наурызы. Талап етілмеген мүрделерді 3 ай бойы мәйітханада сақтауға бола ма? Белгілі сот медициналық сарапшы Такир Алимназаров жауап берді. Енді мен сіздерге Алматының тәжірибесімен айтып бере аламын. Біздің практикада Алматыда 10 күннен артық ұстауға болмайтын. 10 күн күтеді. Туысқандары мәйітті алып кетпесе 10 күннен кейін әкиматтікі қызметкерлер бар, ЖКХ дейді, сол кісілер келіп. Сол жиналған мәйітті, 15 мәйіт жиналғаннан кейін соларға не береді, әмет береді, соларға кеп апарып жерлейді. Енді көрдіңіз бе, бұл жерде бір нақ бір заңда, заңсыз деп айтуға болмайды. Бірақ енді 2-3 ай сақтаған болса көп күткен екен. Өйткені мен айтып тұрмын ғой, мәйітханаларда ана бір морозильный камера емес, ол жерде ана қатып ұстамайды. Ол жерде кәдімгі холодильный камера дейді. Салқын түседі. Бірақ соның ішінде де мәйіт бұзылып кетеді. Соны айтқан ең көп болса бір 10 күн, 10 күннен артық ұстатқызбайды. Өйткені ол мәйітханның ішінде де кісілер істейді ғой, адамдар істейді. Оларға да жағдай болу керек қой, жұмыс істейтін. Соның үшін 10 күннен кейін алып кетпесе ешкім талап етпеген мәйіттерді апарып жерлейді. Енді сіз айтып тұрсыз, Талдықорған 2-3 ай ұстап деп, көп ұстаған екен. Қалай ұстады мен білмеймін, бірақ 3 айның ішінде, холодильниктің ішінде болса да мәйіт бұзылып кетеді, кәдімгідей шығып кетеді де. Айттым ғой, олар бәрі врачтар, сен оны мәйітханның ішінде басқа мәйіттерін зерттейді, оның ішінде бір жағдай болмаса, кешіріңіз, оның мәйіттің шыққан иісі қатты тиеді оның. Сол үшін оны шыдап тұруы қиын да. Енді көрдіңіз бе, Талдықорған енді Алматымен салыстыра алмайсың ғой. Талдықорған ол кішкентай қала, ол жерде ондай көшеде Алматы сияқты жүрген адамдар иесі жоқ, туысқан жоқ, бомбыштар енді онша көп емес қой.
Сонсоң да бирок осында жагдайларда я 2 ай жатканын өздүрсө эмес. Өтө бир катерлик. Тергөөчүлөргө сразу жаздырып алат мейитканы кабылдаган кезде, өйткөнү мейит деген ул объект экспертиза деп сараптаманын объекти болуп саналат да, аны өз басына алып сураган адам бере алмайт мейитканы, тек гана жакын туушкандарына береди го жерлөө үчүн. Сонун тергөөчү өткөзгөн кезде өздөрү төмөнүнө жазып кабылдын ичине барып жазып көрсөтүп коёт. 10 күн мына мейит эч ким талап этпесе 10 күндүн ичинен кийин жерлеп тастауга уруксат деп жазып коёт. Сонун 10 күндөн жерленет. Бирок энди практикада булат өмүр го, кеде бир туускандар бар, алыста да, алыс чет элдерде болуп калды. Сол кисилер даже телефон аркылуу кабарласат. Мына мейит мен 10 күндүн ичинде кеп үлгүрмөйм. Мана устап туруңдар, сактап туруңдар, 15 күн, 20 күн дейт, оған әр қашан не қылады ғой. Түсіністікпен қарайды. Түсініп, түсінеді де, оның жерлеме күтіп тұрады туысқандар келгенше, 15-10 күн қосып. Көрдіңіз бе, мен айттым ғой, мәйітханаға ол мәйіттер өздерін біреулер әкеп өткізбейді, оны тек қана полиция қызметкерлері не қылады. Айттым осы полиция келгені ол қаулымен шығарып, мына мәйіт зерт сараптамаға деп кәдімгі мәйіт не қаулы шығарады. Сол үшін оны сарапшылар өз басына алып мәйіттің тағдырын шеше алмайды, не істейтінін, қайда біреуін апарып. Сол үшін тек қана тергеушінің бір талап болған шығар, жерлемей тұрыңдар деп. Ол кездерде тағы сарапшылар оны неге жерлеуге жібере алмайды. Мәйітхана бергенде спискпен береді ғой. Иә, сол спискпен жерлеп бәрінікі қай жерге жерленді, нөмірлерін қалдырып, кейін сол кейін келгенде ана өткенде алып кеткен мәйіттердікі мына данныйлар міне деп қалдырып кетеді. Онсыз таба алмайсың ғой. Иә, жарайды, ол кішкентай қала районда болса, бірақ кішкентай Алматыда ондай қателіктер істейтін болса ертең былай болып кетеді ғой. Өйткені ертең азаматтар сұрайтын болса, талап ететін болса, оларға тауып беру керек үкімет. Қалай табасың? Ондай жағдайлар тәжірибе болып неде болған ба? 5-6 қабірді қазып қайтадан сол мәйіттердің бәрін ана геномның молекулярына сараптама өткізген. Кім кімнің туысқандығын анықтау үшін. Сол туысқандармен соның бәрін салыстырып, тек қана солай басқа ондай жол жоқ, басқа амал жоқ та іздеп табатын кімнің туысқан, кімнің мәйіт, кімнің екенін білуге. Сол үшін сол қателіктерін жібермеу үшін бәрі өзінің қызметін дұрыс атқару керек. Ойлау керек қой ертең сондай жағдайларды қалай табатынды. Марқұмды жерлеген мердігер компания басшыларының шындығы қандай? 45 жасар азаматтың денесі табыла ма? Жарнамадан соң көреміз. Із-түссіз жоғалған бауырымның мәйітін таба алмай келем. Талдықорғандық Егінбаевтар отбасы кенжелерінің не мәйітін, не бейітін таппайды. Айтуларынша 45 жастағы Жандос жұмыс істеймін деп 3 жыл бұрын үйінен белгісіз бағытқа қарай шығып кеткен. Сол кеткеннен мол кеткен азамат өзен бойынан өлі күйінде табылып, 167-ші нөмірдегі белгісіз мәйіт болып жерленіпті. Бірақ айдаладағы моланың арасынан нөмірді таппадық. Құжаттағы тізімнен бауырымыздың аты жөнін көрмедік дейді марқұмның жақындары. Мәселенің аққарасын білу үшін тілшіміз Талдықорған қаласына аттанған болатын. Пятый регион ТДК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2015 жылы 7 қыркүйекте тіркелген. Мекеменің бұрынғы атауы «Жолтая газета» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Себебі мекемені 2020 жылдың 14 қазанына дейін белгілі журналист Сандуғаш Дүйсенова басқарса, қазір қызы Саяның иелігінде. Ұйым 2019 жылдан бері талап етілмеген мәйіттерді жерлеу, зираттарды күтіп ұстау, қоқыстарды шығару, көму жұмыстарымен айналысады. Марқұм Жандос Егінбаевтың жақындарының аталған мекемеге өкпелері қара қазандай. Морғтан жаңа қағаздарды алып алдық та, Үштөбеге барыңдар деді, жаңа 10 километр осы жерден деді, соған машинамен соған бардық. Үші күні бардық, іздедік, таппадық. Жаңа бүкіл номер тұр, Жандостікі деген номер жоқ, 167 номер деп жазып берген, айтқан.
Ол номер вообще жоқ жерде. Іздедік жан-жағының бәрін. Бір күн қараңғыға дейін жүріп іздедік, таппай қайттық. Ана саяға звандасам, алмайды телефонды. Алмайды и все. Білмеймін, не ойларымды да білмей отырмын. Соны енді анық сол жер жатыр ма, жатқан жоқ па? Немқұрайлы қараған ғой. Қаңтар оқиғасы болған кезде бұлар шайыстаған екен, шайта апарып бәрін бір жерге көме салды ма? Пятый регион ТДК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшыларымен жолығуға асықтық. Себебі мәйіттің қайда екенін тек осы мекеме қызметкерлерінің білері анық. Экранға зер салсақ. 2022 жылы біз іздеп отырған Егінбаев жандосты жерледіңіздер. Иә. Yeah. 2022 жылдың 25 март айында жерлеген болатынбыз. Ол кісінің жаңағы заключение номері бойынша қарасам, өзім қағаздарында мужчина европейной расы, 35-45 лет, жаңағы судың жағасында денесі табылған деп жазып тұр менде. Себебі ол мен соңғы захоронение болатын, содан кейін мен барған жоқпын. Себебі мен өзім кеп морқа кеп алып кеттім ол кісінің денесін. И көп адам болды, бір машинаға біз 14-тан болып кетті да. Бізде бір ақ қана машина, дәйел машинаға сидіріп, адам денесі ғой енді. Былай-былай қылып, кішкене тығыздап қойып, сөйтіп алып кеттім мен. Өзі басқарып отырған ұйым мен Талдықорған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі арасында ресми келісімшарттың болмағанын сая жасырмады. Алайда осыған қарамастан мәйіттерді жерлегенін айтып, мұны ардың ісі деп түсіндірді. 2022 жылы қаңтар айында сіз уже тендер ұтып алған жоқсыз? Жоқ. Директормен бір жұмыс жасайтынбыз, сол кісі звондап айтты, сая осылай. ЖКХ-ға айтасың ба, тезірек тендер ойнатсын деп. Жоқ, әлде біреу алып кете ала ма? Себебі уже 3-4 айдай өтті, адамдар шырып жатыр, иіс болып жатыр, холодильник ойықты, он ақ қана холодильник, 10 холодильник бізде, одан бөлек туған туысқандар жоқтан бөлек тағы да адамдар келіп жатыр, біз үлгере алмай жатырмыз. Ол кісі бақты шырып жатыр, жұмыс жасай алмай жатырмыз деп жатыр. Алып кете аласың, пожалуйста, алып кетіңіздерші деді. Содан кейін мен ЖКХ-ға бардым. Осылай да осылай деп бәрі жағдайды түсіндірдім. Ол кісі айтты, сәлем деді, сен пока ала тұршы деді, сен пока жерлей тұршы деді. Содан кейін сен ұтсаң сол ақшаны саған береміз деді. Жаңағы сен жерлеген адамға 14 адам қосып береміз деді. Ұтылып қалсаң ұтқан фирмаға айтамыз, міне нақыз жерледі, ренжімесеңіздер ақшасын беріңіздерші деп сөйтіп келіскен болатынбыз. Келісім шартсыз жұмыс деген сая осылайша оңбай қателестім дейді. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі арадағы ақшаны қазынаға қайтару үшін саяны сотқа берген көрінеді. Иә, ақшада алған жоқпын, бірақ та жерледім. Келісім шартсыз жасауға болмайтынын білесіз ғой негізі? Білем негізі. Это даже еще маған басында соларға түсінген болатын, это тоже. Былай қарап тұрсаң, не ғой, заңсыз ғой. До этого просто алдыңғы жылдары сөйтіп жасағанбыз біз. 19 жылдары тоже солай, 20 жылы тоже, 20 жылы біз. Ақшаны кейін беремін деп айтасың ба? Январь-февраль, март, апрельде, апрельдің 4-і ма, бірақ біз ұттық тендерді. Январь-февраль, марттың ақшасын бізге берді. 21 жылы, 20 жылы тоже ұттық. 21 жылы тоже сөйтіп ұттық. Январь-февраль, март, апрельде біз ұттық. Ол кезде көрінді тыновка болатын, кім аз баға береді, сол ұтады ғой. Аз бердік те ұтып алып ұттық. Содан кейін 22 жылы ұтылып қалдық. Ұтылып қалдым, бұдыңға болды, дұрыс болды деп істеген жоқпыз. Бірақ та ақшамызды да берген жоқ, ештеңе неткен жоқ, жамай ладно, ничего деп неткен жоқпыз. Енді қазір сол еще 19 бен 20-ны хотят берген ақшаларын қайтарып алайын деп жатыр. Январь, февраль, март сендер договор жоқ сендерде деп. Марқұмдарды келісім шартсыз әрі су тегін жерлеген сая арым таза деп ақталды. Алайда денені жер қойнауына тапсырғаннан соң мола басында не болатынын білмейді екен. Мен жаңағы жерлейміз, қалдырамыз, қоямыз номерін. Содан кейін өкінішке орай не болатынын мен білмеймін. Не болып жатыр ол жерде? Мал кіріп жатыр ма, адам кіріп жатыр ма, мен білмеймін деп. Айтқандай ақ, бұл пятый регион ТДК төңірегіндегі алғашқы шу емес. 2021 жылы мәйітхана алдында мүрделерді машинаға құдды картоптың қабындай лақтырғандардың видеосы әлеуметтік желіге тараған болатын. Это водитель. Участие не принимает. Oh,
Бұл осыдан бір жыл бұрын ғана әлеуметтік желіде тараған бейне жазба. Мәйіттерді көлікке лақтырып, бірінің үстіне бірін қойған видео тараған болатын. Еңгезерде ер адамдардың мәйіттерді құдды картоп тиеген қап секілді лақтырғаны көпшіліктің жағасын ұстатып шу туғызған еді. Сұмдық, қандай қорқынышты. Туыстарым мен жақындарымның барына Аллаға шүкір. Иманды болсын, қорқыныштық. Масқара ғой мынау, егер рас болса. Бірден қаншама адам. Ақпарат алаңына тарап кеткен видеоға байланысты Қазақстан Республикасының әділет министрлігі сот сараптамалар орталығы жауап берді. Сөздеріне сүйенсек, видео 2021 жылы түсірілген, ал танылмаған және талап етілмеген мәйіттерді жерлеуге алып бара жатқан 5-й регион ТДК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері. Талап етілмеген мәйіттерді жерлеуге жауапты 5-й регион ТДК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы сұмдық мәлімдеме жасады. Айтуынша, 3 ай мәйітханада сақталған мүрделер шіріп, иістене бастаған соң алып кетуден басқа амалы қалмаған. Алайда бейіттің басына орнатылуы тиіс тақтайша ұшты-күйлі жоқ. Тақтайша қайда? Мүрдеше жарнамадан кейін көреміз. Інімнің мәйітін іздеймін. Берік Егінбаев 2021 жылы жоғалған інісінің сүйегін іздейді. Себебі жуырда полиция қызметкерлері оған бауырының өмірден өткенін хабарлапты. Сұмдығы, құқық қорғау қызметкерлері денені 3 жыл бұрын тауып мәйітханаға жеткізген. Бірақ кім екені анықталмаған мәйіттерді жерлейтін мекеме бейіт арасынан Егінбаевтардың бауырын тауып бере алмады. Себебі нөмір жазылған тақтайша жоқ. Бұл сұмдықтың аққарасын ажырату үшін көрем үсіру тобы Талдықорғандағы мәйітханаға барған еді. Сюжетке зер салсақ. Я, на жерде жаңағы полностью туған туысқандар жоқ кісілер жерлейміз бірші. Номерлер көрінбей қалды уже. Наны да мен қойғам. Налар да менікі. Бұл қай жылдар қойғаныңыз? Осы 20-шы жылдары, 21, 22, 23-тер ар жақта жерленіп тұр. Наның орнында ағаш болатын. Содан кейін ағаштарды алып тастап железо қой деп айтты. Себебі жаңа ағашты көрдіңіз ғой, кетіп жатыр номерлер. Железо қой дедім, железоны көрдіңіз ғой, тоже кетіп жатыр, таппасады да былай. Жаңбыр жауатын еді қардан, әне уже номерлер ақырында бақында көрмейді. 83 деген мысалы қазір 2 жылдан кейін бұл да кетіп қалады номері. Білмеймін, ағашта қойып көрдік, железо да қойып көрдік, бәрібір. Табу кішкене қиынырақ болып жатыр да. Бейіт үшін біраз аралап, бізге қажетті тақтайшаның тұсына да келіп жеттік. Бірақ марқұмның жерленген жерін көрсетуге келгенде Сая Билялованың өзі де шатасқан сынайлы. Жоқ, бұл емес. 166. А, 166 дейді. 167 керек бізге. Жоқ, мына жақта уже басқа болып кеткен. 166 жандостың жақындары үшін жай сан емес. Бұл 3 жылға созылған іздеудің аяқталуы тиіс тұсы. Бірақ дәл осы жерден іздеу қайта жалғасарын кім білген? Сая болса, Беріктің бауыры мұнда емес екеніне нақ сенімді. Ол просто 167 деген номер болу керек ол кісі ше, себебі мен ол кісіні 22 жыл жерледім ғой. Аха. А ода андай қосымша номер жоқ деп тұрсыз, е? Жоқ, ода жай ғана 167 деген номер тұру керек. Мынандай номер тұру керек. 608 ба, 208 ба? 22 жылы осындай мен жерледім. 22 жылы мен осындай ғана жерледім. Захара айтты ғой, 23-тен бастап қана осылай номер заключениесін жаза бастадым. А 23-ке дейін мен жай ғана осылай қойған болатынмын ғой. Мына жақтағылар 23-ші жылғы Захара нені, это 100%. Себебі біз жаңағы номер заключениесін тек қана 23-тен бастап қана жаза бастадық. До этого номер заключениесін жазған жоқпыз. Мына кісі мен 22 жылы көрдіңіз ғой, ноябрьде жерленген. Міне. Ол қазақ қой. Біз, наверное, бұл тоже не болған ғой деймін, неизвестный мужчина деп сөйтіп мүмкін берген шығар. Сол себепті туысқандары табылып жерленген болатын. Көрдіңіз, мына кісі ноябрьде жерленген. Значит, бізге былай қарата жүру керек. Бізге неизвестный мужчина деп береді кейбір жерде. Бірақ европейный расы десе осы жерге жерлейсіздер ғой. Негізі европейный десе осы жерге жерлейміз. Ноябрьдің соңы міне біттік, ноябрь мен декабрьде, наверное, болған жоқ Захара, и уже ана жақта 23-ші жыл кетті. Так, бізге 2022 басы керек. Басы керек міне. Соңғы 14 адам. Соңғы жерлегеніңіз есіңізде жоқ болып тұр, қай жерде екен? Соларды бар ғой, мен помню, что қойдық. Мен өзім болдым, потом мен кетіп қалдым, балалар колышкаларын қойып дайындады, болды. Сізге мына жақтар дальше номерасы жоқ, а? Жоқ, мына жер жақын жерлерде.
Қалай болғанда да көрсетіп бере алмайсыз ә, қай жерде екен? Жоқ, мүмкін мұсылмандар жақтарға барып көреміз. Әрі қарай біз Саямен бірге мұсылмандар жерленген жаққа бет алдық. Сая қызметкерлерінің ара тұра адами факторға бой алдырып, шатасып жататынын да жасырмады. Маған ол кісі неизвестный мужчина европейной расы 35-45 лет деп жазып тұр менің қағаздарым бойынша шы. Жаңағы айтқан номерация. Иә. Ол мына мұсылман зиратында болуы мүмкін ба енді қазір іздеп жүрсің? Соны мен на всякий пожарный көре салайықшы деп кейбір кездерде солай болып қалады да. Иногда мысалы балалар келеді. Кейбір кезде айтады маған сая білейін шатасып кетті қалдырып кеттік деп айтып қалады маған шы. Бір случай болған бір кісіні осы жаққа жерлеп кеткенбіз біз орыс кісіні осы жаққа. Европейдің арасы деп сонымаған балалар сая білейін шатасып кетті біз оказывается мына жерге қалдырып кетті біз бұл кісіні деп хотя должны были забрать. Содан кейін ойлап тұрмын может быть мына жерге қалдырып қойды ма деп. Бейітке түсте келген біз күн бата қайттық. Қанша іздесек те іздеген тақтайша табылмады. Пятый регионның басшысы кімді қайда жерлегенінен жаңылса да мүрделердің санынан мүдірмейтін сияқты. Ал туысыздар бейітінде тәртіптің жоқтығы бір қарағаннан ақ байқалады. Номер жазылған тақтайшылардың да тоз басына кепіл жоқ. Төмпешік астындағы тағдыр иесінің тақтайы бір-екі жылда жоғалса, бүтін ғұмырдың соны белгісіздікпен біткенмен тең емес пе? Экранға назар аударайық. Көреміз сүру тобы аттанған келесі нүкте Талдықорған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі болатын. Мұндағы бас маман бізге мәйітті іздеуге барынша тырысамыз деп сөз берді. Мен табличканы ол жерде әртүрлі мәселе болуы мүмкін. Түнде мал да кіруі мүмкін, ұрылар да кіруі мүмкін. Оны қазіргі уақытта анықтай алмаймыз, кім табличканы алып кеткенін, бірақ мердігер мекеме мен сізге оның алдында айтқандай привлекат етіп іздеп көреміз. Ал пятый регион ТДК басшысы сая болса, мұндай жағдайдың өз тәжірибесінде алғашқы рет орын алып тұрғанын алға тартты. Бірақ марқұмның мүрдесін табу үшін арнайы методика бойынша жұмыс істеуге дайын көрінеді. Практикамда бірінші рет болып тұр. Қандай жағдай практикамызда бірінші рет? Міне осылай табылмай, сөйтіп іздестіріп, ол кісілер жаңағы даже номерін таба алмайтындайшы. Он біз даже ана сүйектерді тауып алғанбыз. Жай ғана сүйектерді тауып, қанша адамдар өздерін туған туысқанын тауып алып кетіп атырып. Может, сұрап келетіндер аз шығар. Аз болады. Бір 19, 20, 21, 22, 23, 5 жыл дейікші, да, грубо говоря. 5 жылда 3 адамды алып кетті жерлеп, қазып. Бір қазақтардан 5-6 адамға жаңағы не қойды? Зиратын қойды. Орыстарды көп, орыстарды бір 15-20 адамды қойып қойды өздерін жай жаңағы крестерін алып кеп қояды, гүлдерін алып кеп қояды. Иә, мен қазір жаңағы айттым, барлық жерлеген адамдар шақырам. Алдында да айтқан болатын, жігіттер барып бір рет қарап шығыңдаршы деп. Соны қазір енді нәпкісілермен сөйлесіп, тағы хабарда болып табамыз дейміз. Номер табылмаса сол күйі сіздер қасып бересіздер ма сонда? Жоқ. Себебі ол көрдіңіз ба территориясы үлкен ғой оның бәрін қазып біз іздей алмаймыз. Мен жаңағы қазір жігіттерден өзінің несі бар методикасы ше. Олар қалай істейді біз қағаздарды аламыз да бәрін қарастырамыз бірінші екінші үшінші төртінші бесінші алтыншы адам деп каждый қағазымызды алып фамилиясын қарастырып номерларын бәрін қарастырып сөйтіп табамыз. Жақындары жан ұшыра іздеген мәйіттің жақын күндері табылатынына сеніміміз мол. Себебі жандостың бауырлары мен қос қызы әрі аяулы ата-анасы марқұмның басына барып Құран бағыштайтын сәтті күтіп жүр. Бұл өмірдегі ең үлкен қасірет жақынынан көз жазып қалу болса, жоғалған адамның өлі тірісінен бейхабар болу қайғы қасіреттің шыңы. Өкінішке қарай мұндай жағдайлар сирек те болса кездесіп тұрады. Ал жоғалған адамның жерленген жерінен жаңылу, жақындарына қай тұста жатқанын көрсетіп бере алмау жауапкершіліктің жоқтығын көрсетсе керек. Осы іске жауапты адамдар марқұмның туыстары қойған талапты орындайды, сөздерінде тұрады деп сенеміз. Әрі бұл тақырыпты көреміз, өз бақылауында ұстай. Ағайын, өте абай болыңыздар.